Баршаңызға сәлем. Мың бір кеңес арнасында аш қарынға су ішудің 7 пайдасы туралы керемет пайдалы кеңеспен бөлісетін боламын. Таңертең тамақтан бұрын аш қарынға жылы су ішкен дұрыс дейді мамандар. Ұйқыда жатқан ағзаны оятып, асқазан жұмысын тамақ қорытуға дайындауға жақсы әсер етеді. Аш қарынға су ішудің тағы да қандай пайдалары бар, соларды қарастырып көрейік. Адам ағзасы түнде өз-өзін қалпына келтіріп, токсиндерді сыртқа шығарады. Ал таңертең аш қарынға су ішкен кезде ағзаның өзін-өзі тазалау процесін белсенді жүргізуге көмегі тиіп, зиянды қалдықтар дәретпен, термен бірге сыртқа шығады. Одан бөлек су бұлшықет пен қан жасушаларының өндірілуіне көмектеседі. Сондай-ақ су адам ағзасында зат алмасудың тез жүруіне әсер етеді. Неміс ғалымдарының айтуынша, аш қарынға ішкен су зат алмасуын 24%-ға дейін жылдамдатады. Ал зат алмасу өз кезегінде ас қорыту жүйесін жақсартып, арықтауға көмектеседі. Бір айта кетерлігі, суды жылыдай ішкен жөн. Асқазанда қышқыл көбейсе, ас қорыту бұзылуы мүмкін. Ал аш қарынына жылы су іше отырып, асқазан қышқылын реттеп, қыжылды басуға болады. Ағзада су жетіспесе, бетте әжім, денеде тыртық көбеюі мүмкін. Таңертең аш қарынға ішілген 2 стакан су терінің жұмсаруына жақсы әсер береді. Шаштың 4-тен 1 бөлігі судан тұрады. Егер ағзада сұйықтық жетіспесе, шаш жұқарып, соңы түсуге әкелуі мүмкін. Неміс дәрігерінің айтуынша, аш қарынға ішкен судың пайдасы күндізгі ішкен судан әлде қайда пайдалы. Әсіресе шаштың өсуіне жағымды әсер етпек. Су асқазан қышқылын сұйылтып, ағзадан токсиндерді шайып шығады. Содан бүйректе тас пайда болуымен қуыққа инфекция жиналудың алдын алады. Аш қарынға ішілген су ағзаның лимфатикалық жүйесін қалыпқа келтіріп, вирус пен бактерия сынды ауру туғызушы патогендерге қарсы иммунды жүйенің күшеюін қамтамасыз етеді. Бүгінгі пайдалы ақпаратым кәдеңізге жарасын. Каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Күн сайын пайдалы ақпараттар сіздер үшін.